елге оралсақ ақмола облысында жұмбақ жағдайда қаза болған студент өліміне қатысты іс сотқа жіберілді полицейлердің мәліметінше он бір адам күдікті деп танылған олардың ішінде кәмелет жасқа толмаған бала бар күдіктілерге өз өзіне қол жұмсауға дейін жеткізді және ақша бопсалады деген айыптар тағылып отыр айта кетейік осыдан бірнеше ай бұрын бурабай жамантұз курорты аралығындағы теміржол рельстерінен он тоғыз жастағы роман бадаговтың денесі табылған қайтыс болған студенттің ата анасы одан бәз біреулер ақша болып салағанын айтып арыз жазған еді кейін мемлекет басшысының тапсырмасымен жедел тергеу тобы құрылып ішкі істер министрлігі екі қылмыстық іс қозғады